деген демірен жұрт деген жығынып жұмыс еткін деп Бауыржан Момышұлының сөздері бар жақсы. Ел үшін жұмыс істеу керек. Жаңыз өзің үшін емес, ел үшін. Енді әкем ерте қайтты. Мен 10 жасымда шешем 3 баланы өсіріп мені жеткізді. Мектеп оқып жүргенде агроном болғым келді. Сондай мақсат болды. Ауылымызда бір агроном болған бөлімшеде. Сол ең сыйлы, ең керемет бір адамдар бәрі соған ниет тұратын. Сыйла, бағынып, жығынып, айт, ойлап жүрмін бала кезімнен, мен де осы агроном болсам деп. Мен ауданда бірінші қазақ директор болдым. Келсем, бәрі мамандар да, үлкені кішілер де, бәрі басқа ұлт, біздің қазақ ұлттар жоғары білім болса да, ең көбі учетчик жоғары. Сосын артынан ақырында біздің азаматтар да жиналды. Міне сол кезден бері осы жерден зейнетке шықтым. 35 жыл директор болып істедім. Ол кезде реформалар жүріп жатыр. Бәрін жерді де бөлді, мүлікті де бөлді. Сосын халықты жинап, мына мәдениет үйінде айттым мен. Ал енді рахмет, біраз жыл бірге істедік 94-ші жылы. Енді мені жіберіңдер, мен өзі шаруашылығымды құрып жатырмын, өзім бөлінейін, бәрің де бөлінейік, өздерің істей беріңдер, жерді алып, сосын халық шулады, әсіресінде пенсионерлер, зейнеткерлер. Жоқ, ол болмайды, біз бұлай істейік. Біз бәрін де берейік, жерді де, мүлікті де саған, бірақ бір не бар, мына ауылдан көшуші болма қалаға. Ол кезде бәрі қалаға кетіп жатыр, коттедж салып директорлар көбі, сонда кетті ғой, қабасынан көшпе, бәрін саған, мен солай қалдым мен. Жердің көлемі қазіргі таңда 50 мың гектар құрайды. Мал шаруашылығы да бар. Асыл тұқымды әулиекөл атты ірі қара мал бар етті. Онда дамытып өсіріп жатырмыз. Өзіміздің құс фермасымыз бар. Қаз фермасы мында жақын осы жерде. Сол кәсібіміз. Бізде қазіргі уақытта үш күн былай қалаға көшіп жатыр ғой көбі. Бәрі кетті, бізде міне бәрі тұрақты. Жұмыскерлер жетеді, механизатор болсын, малшы болсын, жүргізуші болсын, құрылысшы болсын, бәрі де бар бізде. Бізде міне мектебіміз бар. Мектепті міне қазіргі таңда ауылда кім сенеді? Мына баланың саны міне біріншіден бастап, міне жыл сайын өсіп жатыр. Бірінші сыныпқа баратын балалардың саны өсіп жатыр бізде. Жұмыс дегенде халықтың қамын ойлау керек, былай айтқанда. Мына басшылар кейбіреулері, мына менікі, бәрі менікі деп ол дұрыс емес. Ол ақшаны ертең ұстап-ұстап алып, оны қайда кетпейсің, өлсең ертең бәрі қалады. Адам жұмыс дегенде із қалдыру керек, тарих қалдыру керек, тарихта із қалдыру керек. Маған менің ойым былай, міне, мен ертең мәңгілік ештеме жоқ қой, халықтың есінде қалу керек. Дәңгіме сода, халықты ойлап, халықты қолдау керек. Бұл жұмыскерлер де бізде менен қандай әлеуметтік қолдау бізде. Жалақы ол ай сайын алып отырады. Біз қолма қол береміз, карточкаға аударамыз. Карточкаға. Жыл сайын 10-15 адам санаторияға жіберіп отырады. Жай тегін. Сан демалады бұл жұмыскерлер. Мына шөп, астық қалдығы, мынау көмір тегін беріледі жұмыскерлерге. Оның ішінде пенсионерлерге көмір, отын тегін берілді бізде 3 тонна. Міне солай халықтың қамын ойы, солай халыққа қарамыз. Енді осында маған бәрін өздері бергесіне болған енді дұрыс емес, оған қарамау ғой. Экономика жаман емес. Мына техниканың бәрін айырбастадық. Бұрынғы білесіңдер ғой, баяғыда шынжыр тракторлар ана, Т4 дейді, ДТ. Ол біреуі жоқ бізде. Бізде қазір класс техника. Канаданың бұрғылары, үлкен егін сепкіш кешендері, комбайндар, жаңа комбайнды, ескі техника біреуде жоқ қазір. Онда жұмыс істеуге болады. Адам шаршамайды, денсаулығын онда бұзбайды, қалтырмайды. Таңертеңгі тамағын үйде ішеді, түскі, кешкі ол тегін беріледі. Бізде өзіміз асханамыз бар, оның артында кафе де бар әлі. Қала сияқты, бізде міне қазір үйлеріне де ешкім шақырмайды. Мына кафе бар, кафеге шақырып, той болса да, ас берсе де, өлім болса да бәрі кафеде өткізіледі.
кейбіреулер айтады, ой, ауыл не етіп, ол дұрыс емес. Бәрі басшыға байланысты. Мен өз өзімді мақтап атқан жоқ, ол дұрыс емес. Басшыға байланысты. Басшы мына ауылдың жағдайын, халықтың қамын ойласа, міне сонда бәрі дұрыс болады. Әңгімесі ауылды жерде жұмыс бар, жұмыс істеуге болады. Ол бекер, кейбіреулер айтып отыр, ой, ауылда жұмыс жоқ, қала кету керек. Қалада барған не істейді? Міне былтыр міне бізде міне жұмыскерлердің жалақысы 2,800,000 теңге тауыпты кейбір механизаторлар. 10 айда, 10 ай бізде жұмыс істейді, 2 ай демалады. Енді 250-280 мың теңге, 200 мың теңге бір айлық, ол аз емес. Оны қалада таба алмайсың. Ал сосын ана өзінің мал ұстайды, құсы бар, оған міне жем шөбі тегін, бізде тегін беріледі. Неге істеуге болмайды? Тамақ тегін далада істеп жүргенде. Қалай болса да Қазақстан аграрлы мемлекет, ол біз индустриясы деп ол дұрыс керек, бірақ біздің ең неміз міне бидай, жақсы топырағы құнарлы. Одан артық не керек? Алла тағала жауын берсе, анда сонда өзіміз жұмыс істесек, жаңа технологияны қолдансақ, одан артық ештеңе керек жоқ. Өмір сүруге болады ауылда. Адам армансыз болмайды ғой. Армандар бар. Арманым бірінші мына, енді немелер өсіп келатыр, немелер оқып жатыр, балам жұмыс істеп жатыр, басқарып жатыр. Енді содар ары қарай балам жақсы жұмыс істеп келатыр. Сол алға қарай еліп осы жұмысты ары қарай дамыта берсе, одан артық не жоқ бізге. Арманымыз сол. Мақсат болу керек адамда. Мына Мұхтар Шахановтың жақсы сөздері бар. Үлкен болып қалам десең қаламда дейді. Үлкен арман керек екен адамға. Арман мақсат болу керек. Мақсат болмай іште бол. Менің мақсатым агроном болу. Мен директор боламын деп ойлағанда ондай мақсат болған жоқ менде. Менікі жақсы агроном болу. Бірақ артынан өзі міне жақсы адал еңбек істесең, халықпен жақсы болсаң, мына марапат та, атақ та, халықтың сыйы да өзі келеді. Мен өзім ата көрмеген адам, әке көрмеген адам. Бірақ менің немерелерім бар, атаның да, әкенің де көріп жатыр. Мен соған қуанам, сол жағына мен бақытты деп ойлаймын. Жастар қазір білімді, креативті, бұрынғы жастарда емес. Әйді кетеді керемес. Қазір көп оқиды, оқып жатыр, оқығысы келеді. Бірақ мақсат болу керек. Мақсат бол, мақсатсыз ештеңе болмайды. Кейбіреулер ойлайды, ай, мен сразу басшы сразу бола алмайсың, ол дұрыс емес. Ақырын-ақырын өзі дұрыс істесең, өзің көтерілесің. Әңгіме сонда. Ол жастар соны түсіну керек. Біз бұрын біреуіміз былай бағытта, біреуіміз былай бағытта, біреуіміз әр жерде айтамыз, біреуіміз мен жерде. Ана атам екен бәрімізді қазір жинап, қаланың бизнесмендері болсын, ауылдың кәсіпкерлері болсын, бәріміз жинап, міне жинағанда сол жерде нелерді, сұрақтарды қойып жатырмын. Бірінші, қандай кемістік бар? Бәрін жияды, бәрін нетеді, қарайды, сосын барып мемлекетке жеткізеді. Атам екен ол мемлекетпен, сосын мына кәсіпкерлердің арасындағы бір мост деп, көпір деп айтуға болады. Көпір деп, ол бізді байланыстырып отырады, бір-бірімізді, мәселелерді шешіп отырады. Атамекен арқылы біраз мәселелер шешіліп жатыр, шешіледі. Оған зор сенім бар. Жаңғыз біз емес, халық та сенім, жай қарапайым жұмыскерлер де біледі оны. Атамекен арқылы. Оның жыл сайын оның мына беделі өсіп жатыр, өсіп жатыр. Оған біз зор сеніммен қараймыз. Былтыр біздің облыста 4 миллиард теңге ақша кәсіпкерлер қайтарып кетті. Жай заңсыз ұстап қалған нелер бар, атамекен арқылы міне кірісет білет, мамандар бар. Сол жыл сайын мына ай сайын бізді мында жиып отырады, бізде жиынамыз, сосын отырады, былай жиналып қандай сұрақтарымыз бар, қандай шешілмеген мәселе, сонда бәрін айтамыз. Дұрыс болса мынаны дұрыс дейді, әй, мына болмайсын болмайды дейді, сосын жоғарыға жеткізеді. Сол мемлекет қазір міне үкімет қазір оған атамекеннен келемес аласады. Атамекенсіз қазір үлкен мәселе шешілмейді.